Қайырлы күн, құрметті көрермендер! Кезекті музей қорындағы жәдігер айдарына. Мандолина – шертіп ойнайтын шекті музыкалық аспап. Ең алғаш 16-шы ғасырда Италияда пайда болған. Ал келесі 100 жылдықта бұл аспап әлемнің түкпір-түкпіріне тарап үлгереді. Мысалға, мына мандолина Ленинград фабрикасында жасалып, 20-шы ғасырда пайдаланылған. Мойны қысқа, шанағы жалпақ етіп жасалған. 8 шегі 2-2-ден жұпталып, 4 шекті құрайды. Әр жұпшек бір дыбысқа келтіріп бұралады. Оның шектері саусақтармен емес, арнайы медиатормен шертіледі. Бұл аспаптың үні анық та жарқын естіледі. Осы аспапқа арналып жазылған Бетховен, Вивальди, тағы басқа композиторлардың туындылары бар. Сондай-ақ, аса көрнекті сазгер, ән жанрының әйгілі майталманы Шәмші Қалдаяқов мектеп жасында әкесіні домбырасын ұстап, сырнайын тартып жүрген екен. Бірде ауылға келген сыған жігітінен мандолина сатып алады. Солайша, бала кезінен ата-анасымен бірге Ақан серінің бал қадишасын мандолинамен орындап, ауылдастарының алдында мерейі үстем болған деседі. Қазіргі кезде мандолина ұлт аспаптар оркестрімен жеке орындауда кеңінен қолданылатын музыкалық аспап.